Бісміллә. Мінекей, Алтынбек. Жаңадан көкөністер келді. Осының бәрін бүгіннен қалдырмай, сұрыптап тастау керек. Мейлі, онда мына жақта уақыт өте бастағандарын реттеп, бір орындарын дайындап жіберейік. Онда Алтынбек, мыналардың бүлінгендерін алып, жарайды-ау дегендерін қалдырайық. Өстіп бүгін сұрыптап тастайық. Жақсы. Қияметтің күнінде адамдар үш топқа бөлінетіндігі Құран кәрімде Уақиға сүресінде айтылады. Олар ең біріншісі амал дәптерлері оң жағынан берілгендер. Алла оларды өзінің жәннәт бақшасымен сүйіншілейді. Ал екіншісі амал дәптерлері сол жағынан берілген пенделер. Олар осы дүниедегі амалдарының есебінен амал дәптерлері сол жағынан беріліп, қандай олар үшін өкініштеріне. Ал енді үшіншісі, мына осы дүниеде әрқашан имандылықта, ізгілікте, ізгі амал жасауда әрқашан алда жүретіндер. Бұларды да Алла Тағала өзінің жәннәтімен сүйіншілеп, мына улаикал муқаррабун, міне Аллаға ең жақын осы пенделер деп келеді. Уақиға сүресінің алғашқы аяттары жалпы осылай басталады. Ереке, кейде осының барлығы менікі болса деп армандап кетем. Мына қарасаңшы. Есінай, тәбетті ашады. Енді сатып алда жей бермейсің бе саған? Кім қой деп атыр? Жоқ, оны айтпаймын. Өзіңдікі деген бәрі өзіңдікі ғой. Әй, қойшы, бәрі түсінбейсің. Бұл дүниеде әрқашан иманда, ізгі амалда алда озық болған пенделеріне Алла Тағала жәннәтті уәде етті. Міне сол пенделер Алланың уәде еткен жәннәтіне кірген уақытында жеміс жидектің қалаған түрі болады. Онда кун фаякун дейді Алла Тағала, бол деген, яғни пенденің қалаған жемісін Алла жаратады. Міне сол уақытта онда тек қана жаңағы тәннің рахаты болады. Ол жерде ешқандай қиыншылық болмайды. Уақиға сүресінің 17 мен 37 аятында кездеседі. Мына жалпы 17-37 аятында жәннаттағы нығметтер туралы келеді. Мына соның ішінде сол жас жеткіншек бозбалаларда қызмет етілетіндігі айтылады. Және де өзіңіздің жұбайыңызда сол берілетін қорғыздан да сұлулық, сұлу болатындығы осы аяттарда кездеседі. Ереке, жай ескі затты шығарып тастадыңыз ба? Иә, шығардым, не болды? Сізге айта салайыншы, біздің бастық тұтынушылардың ақысына өте қатты қарайды екен. Егер бір нәрсе дұрыс болмай, ол кісілер шағым айтатын болса, бірінші рет ескертеді, екінші жұмыстан шығарады дейді. Қойш, жұмысты әрең тапқан кезде қайта шығар ойым жоқ. Айтып қойған жақсы болды. Мысалы, мына қарапайым дүниенің өзінде сіз егер басшының айтқанына көнбей, айтқанын орындамайтын болсаңыз, міндетті түрде жазаланасыз. Ал енді Алла Тағала да адамзат баласын дүниеге жаратқаннан кейін міне парыз амалдарды берді. Егер енді Аллаға мойын ұсынбай, сол парыздарын орындамайтын болса, ол адамда қияметтің күні жазаланатындығы осы Уақиға сүресінде келеді. Және де сол жерде фа асхабул машамати мә асхабул машама, яғни амал дәптерлері соғыл жағынан берілетіндер, міне осылар. Яғни дүниеде Алланы мойын ұсынбай, Аллаға мойын ұсынбай, Алланың әміріне қарсы келіп орындамағандар, міне амал дәптерлері сол жағынан берілгендер солар. Олар үшін Алла Тағала нендей өкініш дейді. Сондықтан біз әрқашан осы дүниеде Аллаға итағат қылып, Аллаға бойұсынып, Алланың әмірін толық орындауға тырысуымыз керек. Ереке, мына қағаздарды қайда тастайын? Мына жерде картондарды жинап тұр, осы жерге қоя бер. Бұның бәрін неғып жинап жатыр? Бәрі түкке жарамайды ғой. Оны тастайды ғой дейсің ба, қайтадан апарып өткізеді.
Сосын өңдейді да, жаңа фигуралар мен қораптар жасап алдым. Бәсе. Сендерге өлімдер жаратқан біз. Ендеше сендер қайтып тірілеміз деп ойламайсыңдар ма? Және де сендер әрқашан бізге осы өлімге егер бөгет болам десеңіздер ешқашан ол нәрсеге сендердің күш құдіреттерің жетпейді. Алла күлі шайын қадир, бүткіл нәрсеге құдіреті жетуші ұлы зат иесі. Сондықтан Алла Тағала адамзат баласы өмірден өткен кезде ол өмірде жаңағы шіріп бітті деген сөз емес, керісінше келесі өмірден келесі бір өмірге өту. Мына қазақта оны қайтыс болды деп келеді. Яғни адам баласы бір өмірден екінші өмірге қайтты деген сөз. Жалпы бұл өмір бүткіл адамзат баласы үшін сынақ алаңы десек болады. Өйткені Алла Тағала Құран-ы Кәрімде бұл өмірді сендерге сынақ үшін жібердік. Яғни сынақ үшін жараттық. Сондықтан және де өлімді де біз жараттық. Және де сол сендерді тірілткен, өлтірген Алла сендерді қайта тірілтуге күш құдіреті жетпейді деп ойлайсыңдар ма деп келеді. Міне сондықтан бұл өмір расында әрбір адамзат баласы үшін сынақ алаңы. Міне бұл өмірден екінші шынайы бақи мәңгілік өмірге аттану болып саналады. Назира байсылайық. Алтеке, оны ол жерге қойма, оның орны басқа жер. Ой, неге бәрібір? Бос тұрға тұра берсін де. Болмайды деген соң болмайды. Бұл жерде жауапкер мен ба, сен ба? Тыңдасай кішкене адамды. Осы енді Уақиға сүресінде 68-ші аятында келеді. Осы суды жаратқан біз бе әлде сендерсіңдер ме дейді. Әрине біз дейді. Егістікті сендер ектіңдер, одан жем шығаратын сендер ме әлде біз бе деп келеді. Әрине Алла Тағала, өйткен Алла өзі жаратқан нәрсесін әлде қайда бізден артық біледі. Мына қарапайым адамзат баласы бір нәрсені жасап шығарған болса, оны егжей-тегжей біледі. Мына Алла әлемдердің Раббысы, бүткіл ғаламды жаратқан Алла, бұл нәрсені бізден әлде қайда осы жақсырақ бізден біледі. Сол үшін де Алла Тағала осы оқиғаны, осы нәрселерді бізге сұрақ қойып, Алла өзі жауап береді осы жерде. Жалпы Уақиға сүресі бұл адамзат баласына мына дүниеде әрі ақыретке байланысты түскен сүре. Сондықтан ізгі амалдар жасаған ол Алланың сыйына, жәннатына. Ал енді Алланың әміріне бой ұсынбай қарсы келген амал дәптерлері сол жағына берілген пенделер үшін Алланың тозағы бар екендігі айтылады. Ол жерде жазаланатындығы айтылады. Және де осы өмірде әрқашан имандылықта, ізгі амалда алда жүрген құлдар үшін Алланың уәде еткен жәннатындығы, жәннаты бар екендігі. Және де әрқашан олар уля икал муқаррабун дейді. Міне солар Аллаға нағыз жақын құлдар деп келеді. Алтынбек, осы жеміс жидектер айтылатын сүре Уақиға сүресі болды ғой, иә? Иә, Уақиға сүресінде келеді. Ол сүренің түскен жері Мекке қаласы. Аят саны 96, ал Құрандағы реті бойынша 56 сүре. Біліп жүру керек екен.